Мешітбай Гөлек, алты сынып оқушысы. Бүгінгі күн мереке, алғыс айтып ерекше. Ата-ана, ұстазға, туған туыс бауырға. Алғыс айту күнімен құттықтаймын. Ең бірінші алғысым дүниеге әкелген ана мен әкеме, алғысым шексіз. Сынып жетекшім Кәмшат Көптілеуқызына алғысым шексіз. Барша мұғалімдеріме алғысым шексіз. Бауырларыма, туысқандарыма, достарыма алғысым шексіз. Алғыс айту күнімен құттықтаймын бәрілеріңді.